Орал қаласында жасөспірімдер арасында бокстан қазақ кср чемпионы Манарбек Ихсановты еске алуға арналған ашық республикалық турнир өтуде. Биыл екінші жыл қатарынан ұйымдастырылған жарыста Қазақстан, Өзбекстан және Ресей спортшылары бақ сынауда. Жастар арасында қазақ кср чемпионы Манарбек Ихсановты еске алуға арналған турнир былтыр алғаш рет жалауын көтеріп облыстық деңгейде өткен еді. Биыл жарыс ауқымын кеңейтіп республикалық турнирге айналды. Қазақстан командаларымен бірге Өзбекстан мен Ресей боксшылары келіп халықаралық сипат алды. Ашылу рәсімінде облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Жеңіс Нығметулин аталмыш турнирдің қазақ боксын дамытудағы маңызын атап өтті. Қай-қай спорт түрін болмаса дамытудың басты критерий ретінде ол бірінші спорттық инфрақұрылымды дамыту табылады. Біздің өңірімізде осы жастар шығармашылық үйінде Данияр Юсипов атындағы үлкен бокс залымыз бар. Және тек қана облыс орталығында ғана емес, өңірдің аудандарында да, ауылдық жерлерде де бокс залдары, бокс үйірмелері ашылуда. Осындай турнирлер өңірімізден шыққан республикамыздың жас келең өсіп келе жатырған боксшыларына үлкен серпіліс, мотивация беріп, әлемдік додаларда бокстан еліміздің туын асқақтатып, әнұранын шырқататынына үлкен септігін тигізеді. Турнирге 2008-2009 жылы туған 200-ге жоқ спортшы қатысуда. Жасөспірім боксшылар шаршы алаңда 30-ға тарта салмақ дәрежесінде бақ сынауда. 13 жасар Рамазан Әлібектің бокспен айналысқанына 2 жыл болған. Талай мәрте облыстық турнирлерде топ жарып жүрген жасөспірім республикалық жарыста да жеңіске жететініне сенімді. Бүгінгі турнирге жақсы дайындықпен келдім. Әлі шыққан жоқпын. Енді шығам. Қарсыласым көбісі қатты мықты емес, бірақ жақсы дайындалып келген. Яғни өзіңе сенімдісің ғой. Бірінші орын алғанды ғой. Бокс бәсекесінде Батыс Қазақстан облысының намысын 50-ден астам спортшы қорғауда. Боксшылар осындай жарыстарда шынығып шыңдалады. Шаршы алаңда жасындай жарқылдайтын болашақ чемпиондар осындай жасөспірім шақта көзге түседі, іріктеледі дейді облыстың аға жаттықтырушысы. Жақсы деген елдер айналып келген облыста. Өзбекстан республикасынан келген 9 спортшы жақсы деңгейде, яда қазір жақсы бокс көрсетіп ойнап жатыр. Бізде Астанадан келген, Қызылордадан келген командалардан жақсы спортшылар бар. Бокс баяғы басталады, кіші жасөспірімдер басталады ғой. Жасөспірімдер арасында, ары қарай жастар арасында, сол ары қарай осыдан өседі, жасөспірімдерден басталады соның бәрі. Бұл бокс жанкүйерлері үшін нағыз мереке. Рингтегі тартысты кездесулерге куә болуға жиылған жұртшылықтың қарасы көп. Құрметті қонақтар қатарында жастар арасындағы қазақ ксрінің чемпионы Манарбек Ихсановтың туыстары мен жолдастары бар. Ойлайым, өте жоғары деңгейде өтіп жатыр деп. Былай қарасаңыз, жақсы бокстасып жатқан, техника жағынан көрсетіп жатқан жас балдар бар. Олардың болашағы зор деп ойлаймын. Осында жаңа Данияр ініміз, олимпийский чемпион, өздеріңіз білесіздер жерлесіміз. Сондай боксшылар шығады деп үміттенеміз. Финалдық шешуші кездесулер ертең 27 ақпанда өтеді. Жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне арнайы дипломдар мен бағалы сыйлықтар табысталады. Динара Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Саят Самиғұлы, Ақжайық ақпарат.